армысыздар. Маңғыстау арнасында апта ақпарат. Осы аптаның басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласын жүзеге асыру аясында Маңғыстау облысында орта және шағын бизнесті қолдауға бағытталған Нұр Капитал бірегей жобасы қолға алынды. Облыс экономикасының әлеуетін арттыруға бағытталған жаңа жобаның таныстырылымы аймақ басшысы Ералы Тоғжановтың Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры акционерлік қоғамы, аграрлық несие корпорациясы акционерлік қоғамы, ірі кәсіпорындар мен қаржылық институттар басшыларының қатысуымен өтті. Форум аясында облыстағы ауыл шаруашылығы өнімдерін өндірушілерге арналған аграрлық несие корпорациясының филиалы ашылды. Жыл басынан бері аталған корпорация арқылы өңірдегі 54 ауыл шаруашылығы субъектісіне 189 миллион 600 мың теңге көлемінде қаржы бөлінген. Тақырыпты жаңа жобаның таныстырылымына қатысып келген әріптесім Гүлайна Мерген толықтырсын. Елбасы жыл сайынғы жолдауында шағын және орта бизнестің әлеуетін арттыру мәселесін назардан тыс қалдырмайды. Сондықтан Нұр Капитал жобасы осы мақсатта құрылған. Еңбек нарығын жаңғыртуға бағытталған бірегей бағдарлама өңір экономикасының әлеуетін жақсартпақ. Со всеми расчетами у нас получилось 11%. Нұр Капитал бағдарламасының мақсаты өңірдегі шағын және орта бизнеске тиімді, қолжетімді және нақты қолдау көрсету. Қазіргі таңда Өзенмұнайгаз ашық акционерлік қоғамынан 900 миллион теңге және Даму қорынан 1 миллиард 800 миллион теңге қаражат бөлінді. Облыстың кәсіпкерлік саласын қолдау мақсатында 2 миллиард 700 миллион теңге болатын несие ресурстары қарастырылды. Бірегей жоба жаңа тұрақты жұмыс орындарын құратын инвестициялық мақсаттағы жобаларға бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында субсидия береді. Бағдарламаны қаржыландыру Даму қорының және Өзенмұнайгаз акционерлік қоғамының келісім шарт аясында жергілікті атқарушы органға беретін қаражаттары есебінен жүзеге асырылады. Қазір бизнестің жол картасына өзгерістер енгізіліп жатыр. 180 миллион теңгеге дейін жобалар дамуда мақұлданады. Одан жоғарылар әкімшілік тарапындағы РКС-те мақұлданады. Ал менің ойымша, мынау жаңа өзендегі жобаның көбісі 180 миллион теңгеге өтеді. Яғни мақұлдану уақыты өте қысқа болады. Өзенмұнайгаз 900 миллион теңгедей қаржыны дамуға береді. Даму оның үстіне 1 миллиард 800 миллион теңге қосып, осы жаңа өзендегі бизнеске жібереді. Сондағы 2 миллиард 700 миллион теңге тек бизнеске кетеді. Оның негізгі мәселесі ол 1% ақша. Бұл елде болмаған пайыздық ставка біріншіден өтіп жатыр. Содан кейін 2018 жылдан бастап осы жұмыстар, қаржыландыру жұмыстары жүргізіледі. Сондай-ақ жергілікті тұрғындар айналымдағы капиталдың 30% өз кәсібін құру үшін алуына болады. Бұл жаңа жұмыс орындарының құрылуына, жағдай орташа тұрғындар тобының қалыптасуына, жағдай жасайтын таптырмайтын бағдарлама. Республикамызда ең бастапқы пилоттық проект. Қазіргі таңда ондай проект ешбір өңірде, жаңа республикамызда өңірлерде жоқ. Ең максималдық сомасы 30 миллион теңге, ол ең бірінші жеңілдік, екінші жеңілдік жаңа кеткен 1% мөлшерді жылдық мөлшері и үшінші оның айырмашылығы басқа бағдарламаларға қарағанда жаңағы жетпейтін залог кепілдік беретін мүмкіндігі бар. Форум аясында облыстық ауыл шаруашылығы тауар өндірушілеріне қол жетімді несиелер алу үшін аграрлық несие корпорациясының филиалы ашылды. Жыл басынан корпорация филиалы өңірдің 54 ауыл шаруашылығы субъектісін 189 миллион 600 мың теңгеге қаржыландырған. Мәселен, іскер бағдарламасы бойынша 50 шаруа қожалығына ақша беріліпті. Кредитное товарищество, кооператив, объединение. Несиелік серіктестік дегеніміз өзара несиелеу үшін оған қатысушылардың ақша қаражаттарын жинақтау жолымен жеке және заңды тұлғалардың ерікті түрде бірігуі нәтижесінде құрылған банктік операциялардың жеке түрлерін іске асыратын заңды тұлға деп анықталады. Маңғыстау бойынша бүгінде бір несиелік серіктестік бар. Оған тағы да жақын арада екі несиелік серіктестік тіркелмек. Жыл соңына дейін тағы 4 несиелік серіктестік құрылмақ. Бұл шағын және орта бизнеспен айналысатын кәсіпкерлерге берілген мол мүмкіндік болып отыр.
Айта кетсек, енді ауыл шаруашылығымен айналысатын фермерлер облыстан алыс кетпей-ақ бірнеше кредиттеу бағдарламалары арқылы 5,15-16% аралығында жылдық мөлшерлемемен несие ала алады. Форумға аталмыш корпорациядан көмек алатын кәсіпкерлер де келді. Солардың бірі құс фабрикасын ашуды қолға алған жас кәсіпкер Данияр Тұрғынов. Кәсіпкер фабриканы үш кешенге бөлген, яғни құс өсіру, сою және қоспа жем зауытын жүзеге асырмақ. Серіктестік келер жылы іске қосылады деп отыр кәсіпкер. Жобаның қаражаты 1,700,000,000. Соның 30% өз қаражатымызға салып бітірдік. Қазір агрокредиттік несие беретін акционерлік қоғамнан 950,000,000 теңге қаражат алайын деп тұр. Жылына 3200 тонна құс өнімін шығарамыз деген үміттеміз, жоспардамыз. Келесі жылдың аяғында бұйырса құс өнімін көресіздер Ақтау аграр мекемесінің. Нұр Капитал кәсіпкерлердің кәсібін қолдауға арналған бірегей жоба. Мемлекет тарапынан шығындарды талап етпейді. Егер қарыз алушының кепілге қоятын мүлкі жеткіліксіз болса, даму қорының кепілдемесі беріледі. Шынымен де бұл өте ерекше бізге пайдасын әкелетін жоба. Несиенің тек қана 1% өтеу кәсіпкер үшін ерекше мүмкіндік. Мемлекеттің қолдау арқылы және ірі компаниялардың демеуімен жақсы қолға алынған жоба деп ойлаймын. Біздің Маңғыстауда осы жобаға сай жұмыс істейтін белсенді кәсіпкерлік жетерлік. Алдымен Нұр Капитал жобасы Жаңаөзеннен бастау алады, содан соң барлық аудандарда жалғасын таппақ. Ал форум соңында өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Гүлайна Мерген, Фархат Шаткам, Апта Ақпарат. Тақырыпты жалғастырамыз. Түпқараған ауданына қарасты Таушық ауылында кәсіпкерлер форумы өтті. Маңғыстаудың үздік ауылы бүгінде көптеген жетістіктерге жеткен. Ауылдың көркеюіне, әлеуметтік-экономикалық дамуына осындағы 50-ге жуық кәсіпкер зор үлес қосып жүр. Олардың қатарында құрылысшылар, ауыл шаруашылығы саласының мамандары, ісмерлер, басқа да салалардың тетігін тауып, кәсібін дөңгелеткен кәсіпкерлер бар. Форумда осы бизнес өкілдері жеткен жетістіктермен бөлісті. Кәсіпкер болуды армандайтын жас жастардың сұрақтарына жауап беріп, оларды жігерлендірді. Ауыл кәсіпкерлерімен кездескен Жаслан Мұқанның бейне материалы. Үш мыңнан астам тұрғыны бар. Таушық ауылы ауыз су және көгілдір отымен толық қамтылған. Электр бағаналары 90%-ға жаңартылып, көше шамдары жарқырап тұр. Осында жетістіктерден соң Таушық ауылы облыстағы үлгілі ауыл атағын алып 10 миллион теңге иеленген болатын. Жиында ауыл әкімі Шалқыбай Әзірбаев мұндай жетістіктерге ауылдағы кәсіпкерлердің көмегімен жеткендерін айтты. Ең басты көрсеткіш ауылдың қазіргі жағдайдағы тазалығы. Біз енді халық болып, ел болып, ауылдағы барлық әлеуметтік нысандар болып, осы тазалықпен жаппай күрестік. Оны өздеріңізде жақсы білесіздер. Күні бүгінде ауылдың ішкі және ауылдың аумағындағы сыртқы қоқыстарды толықтай жойдық деп есептейміз. Құрметті бүгінгі ашық кездесуге арнайы шақырылған барша кәсіпкерлер, баршаңызды 1-ші желтоқсан президент күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Форумның басты қонақтары кәсіпкерлер. Олардың қатарында құрылысшы, ауыл шаруашылығымен айналысатындар және сауда саттықтың қыр-сырын меңгергендер де бар. Солардың бірі Айгүл Медиманова. Кәсіпкер ауылда арнайы тігін цехын ашып, бірнеше адамды жұмыспен қамтып қана қоймай, ауылдың өркендеп өсуіне зор үлес қосып келеді. 2003 жылдан бастап өзім жеке кәсіппен айналысып келемін. Ең бірінші екі адам болып жұмыс жасадық, әрине басында қиындықтар болды. Кейін үлкейіп жұмысшы саны көбейді. Қазір 4-5 адамға дейін жұмысшы болып жұмыс жасаймыз. Негізінен қазақтың ұлттық киімдерін тігеміз. Тапсырыс бойынша, енді қандай тапсырыс болса, сол бойынша жұмыс жасаймыз. Ауылдан облыс орталығына ат басын бұрған Мұса Бимірзаев Ақтау қаласында бірнеше тұрғын үйлер салған. Туған жері Таушық ауылым әрқашанда ыстық дейді. Бір бүйрегі ауылға тартқан құрылысшы кәсіпкер әрқашанда қол ұшын беріп көмектесуге дайынбыз дейді. Сонымен қатар ауылдың перзенті кәсіпкер Сонғат Хамидуллин жиынның төрінен табылды. Ауыр жүкті техникамен тасу жұмыстарымен бірнеше жылдан бері айналысып келеді. 10 жылдық тәжірибесі бар кәсіпкер Сонғат 30-ға жуық адамды жұмыспен қамтып, өзінің туған ауылы Таушықтың дамуына да сүбелі үлес қосып отыр. Бүгін енді айтарым осы аудан басшыларына, ауыл басшыларына
өзім алғысын айтқым келіп отырады. Осы жердің жергілікті тумасы ретінде мені осы шақырып, оқушылармен таныстырып деген сияқты іс-шараларына өте алғысын білдіремін. Оқушылардың әртүрлі сұрақтары болды. Олардың да кәсіпке деген өздерінің ынтасы бар екен, соларды айтып сұрақтарын қойды. Мен үшін өте сондай бір жақсы сезімге кездесу болды деп санаймын өзімді. Шараға мектеп оқушылары белсенді қатысты. Олар өздерін толғандырып жүрген сұрақтарын қойып, тұшынды жауаптарын алды. Оқушыларда кәсіпкерлікке қызығушылық бар. Біреуі зауыт ашсам десе, кейбірі ауылдың тыныс тіршілігіне байланысты мал шаруашылығын дамытсам деп армандайды. Бүгінгі біздің жаңағыдай кәсіпкерлермен кездесуіміз өте жақсы өтті. Көптеген мағлұмат алдық, қандай мысалы қиындық болмасын қарсы тұра білуді үйретті. Қазіргі кәсіпкерлерге қарап қатты қызықтым, шынымды айтсам. Егерде кәсіпкер болып жатсам, мен өзім жаңағыдай мұқтаж адамдарға кәдімгідей көмектескім келеді. Мүмкін кәсіпкер болып жатсам, елме пайдасын тигізетін жақсы тағы да спорт мектебін ашармын. Жалпы бүгінгі кеште түсінгенім, кәсіпкерлік оңай жұмыс емес, жұмыс екен оңай шаруа емес екен. Жалпы кәсіпкер болу үшін біраз тер төгіп, біраз еңбектену керек екенін ұқтым. Кәсіпкерлер форумы кезінде өздерінің қандай қиындықтан өтіп, кәсіпкерлік жолында қандай еңбекті жасағандарын айтты. Сондай-ақ жаңадан кәсіп ашып, оны қалай дөңгелету керектігі туралы көптеген кеңестер берді. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы аясында ұйымдастырылған жиын жоғарғы деңгейде өтті. Шара соңында Ақжарма фольклорлық ансамблі концерт қойып, көрерменнің ықыласына бөленді. Жаслан Мұхан, Ралан Аметұлы, Апта ақпарат. Облыстық спитке қарсы күрес орталығының мамандары дабыл қағуда. Олардың айтуынша, Маңғыстауда шетелдерден келген еңбек мигранттарының арасында ВИЧ инфекциясын жұқтырғандар көбейді. Жалпы өңірде биыл 36 адам анықталған. Оның 24-ті Қазақстан Республикасының азаматтары, ал 12 науқас шетелден келгендер. Былтыр осы кезде АИТВ жұқпасы 3 шетелдіктен табылған болатын. Демек, еңбек мигранттар арасында ауруға шалдыққандар саны биыл 3 есеге артып отыр. Осыған орай жауапты орган басшылары бас қосып, мәселені шешудің жолдарын талқылады. Заң бойынша шетелдіктердің денсаулығы қалай тексеріледі? Ел аумағына өтерде олардан қандай медициналық құжаттар талап етіледі? Бейне материалға назар аударайық. АИТВ жұқпасы анықталған 12 науқастың бірі Ресейден, тағы бірі Қырғызстаннан, ал қалғандары Өзбекстан елінен келгендер. Бұл шетелдіктерді емдеуге облыста дәрі-дәрмек қарастырылмаған. Сондықтан олар елдеріне оралып, ем-дом алулары қажет. Алайда өзбеттермен кетпесе, күшпен қуа алмаймыз. Тек ауруды біреуге әдейі жұқтырса, немесе басқа да заң бұзушылықтарға барса ғана соттың шешімімен ел аумағынан шығарылады. Көші-қон полициясының мәліметі бойынша өңірге соңғы 6 айда 68320 еңбек мигранты келді. СПИТ орталығында соның тек 5% ғана тексерілген. ВИЧ инфекциясы бар 12 науқас осы кезде анықталып отыр. Осы көші-қон полициясы рейдпенен тексерген кезде, оларды документы дұрыс болмайды, емесе рұқсат қағаздар дұрыс болмайды, сол кезде оларды анықтайды. Анықтап, оларды уақытша анықтағанға дейін бізде приемник распределитель бар, яғни қабылдаушы, таратушы мекемесі, сонда ұстайды, қамап ұстайды. Содан кейін ол адамдар ол мекемеге түскеннен кейін міндетті түрде АИТВ жұқпасына тексеріледі. Бізде анықталып жатқан шетел азаматтарының көбісі сол жерге түсіп келіп анықталып жатқандар. Биыл шетелдік екі жүкті әйелден аталған жұқпа табылған. Олар еш құжатсыз босанар шағы таянғанда облыстық перинаталдық орталыққа түскен. Дәрігерлер тиісті алдын алу шараларын жүргізді. Алайда осындай жағдайларды кім бақылайды? Шекарадан өткенде шетелдіктердің денсаулығы қалай тексеріледі? Жауапты мекеме басшылары мәселені шешудің жолын іздеп көрді. Қазір қолданыстағы заңдар бойынша олар біздің елге келе жатқан мигранттар өздері ауылынан өтіп сертификат, жаңа ВИЧ инфекциясы жоқ деген сертификатты алып келу керек. Ал олар ондайын алып келіп отырған жоқ. Ал келмеген адамдар біздің келгеннен кейін осы жерден келіп тексерістен өтілу керек бәрі.
Денсаулық сақтау министрінің бұйрығымен елімізде тұруға немесе жұмысқа келгендер міндетті түрде ВИЧ инфекциясына тексерілу керек. Көші-қон полициясы олардан 086 анықтамасын талап етеді екен, бірақ қайдан қалай алғанын ешкім тексермейді. Иностранец или трудовой мигрант должен пройти медкомиссию. Шетелдік немесе еңбек мигранты медициналық комиссиядан өтуі қажет. 086 анықтамасын қаладағы кез келген емханадан әкеле алады. Денсаулық сақтау басқармасының бұйрығымен обязать етсек, осындай поликлиникалар ғана сіз жібересіз бе, солардан ғана әкелген справка действительно деген қалдырамыз ба. Шетелдіктерден қан алатын кезде мамандар бірқатар қиындықтарға тап болады. Тұрақты тұрағы жоқ, құжаттарда түгел болмайтын мигранттарды үнемі іздеп табу қиын. Осындай мәселеде дәрігерлер көші-қон полициясынан көмек сұрайды. Яғни біз бірлесіп, көші-қон полициясы бар, жаңағы шекарашылар бар, және де осы тұрғылықты денсаулық сақтау мекемелері бар. Бәріміз бірлесіп осы мәселені шешуіміз қажет. Егер де жаңағы шетел азаматы осы біздің Қазақстан Республикасының аймағында қандай да заңды бұзатын болса, ямаса әдейі осы айтып инфекциясын басқа адамдарға әдейі жұқтыратын болса, біздер соттың шешімімен көші-қон полициясы бар бірлесіп, ол адамды біздің Қазақстан Республикасынан шеттетуге құқымымыз бар. АИТВ жұқпасы әлеуметтік қауіпті ауруларға жатады. Көп жағдайда жыныстық қатынас арқылы беріледі. Есірткі қолданушыларға қауіп жоғары. Залалсызданбаған медициналық құралдар мен сұлулық салонындағы құралдардан жұғады. Анадан балаға берілген деректер де бар. Жалпы облыста бірінші рет 1994 жылы анықталды. Содан бері ВИЧ жұқпасы бар науқастардың саны 262-ге жетті. Оның 72-сі шетел азаматтары. Аягөз Оралбайқызы, Саламат Қайыпов, Аптақпарат. Ақтауда «Рухқа ұран, ұлтқа қорған» атты республикалық ақындар айтысы өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында тұңғыш президент күніне арналған шарада танымал 16 айтыскер өнер көрсетті. Оның алтауы маңғыстаулық ақындар. Республикалық додада Смағыл Елубаев, Намазалы Омашев, Несіпбек Айт, Светқали Нұржан секілді Қазақстан Республикасы жазушылар одағының мүшелері төрелік етті. Айтысқа ат арылтып, батыс пен шығыстан, оңтүстік пен солтүстіктен келген жүйріктер тәуелсіздік, халық достығы мен береке бірлікті жырлады. Бас жүлдеге тігілген темір тұлпар қай ақынға бұйырды? Ақсындар табылды айтсын. Ақтаудағы аламанда 16 айтыскер бақсынауда, олардың қатарында айтыстың бүгінгі жүйріктер Жансая Мусина, Аспанбек Шығатайып, Рүстем Қайыртайып, Мұхтар Ниязов сынды көпке танымал ақындармен бірге маңғыстаулық жүйріктер Фархат Мусаев, Абай Жолмағанбетов, Алтынбек Сүйінбекұлы мен Меліс Қосынбаевтар бар. Соңғы рет Маңғыстауда республикалық айтыс 11 жыл бұрын өткен. Төл өнерге шөлдеген халық Абай атындағы залды лық толтырды. Тұңғыш президент күні қарсаңында ұйымдастырылған айтысқа арнайы келген аймақ басшысы, ата-бабамыздан қалған айтыс егемендіктің тұрақтылықтың арқасында дамуды екенін айта келе, рухани байлық ұлттық өнерді насихаттаушы айтыскерлерге сәттілік тіледі. Төрде қазақтың ұлдары мен қыздары тұр. Бұлар жай азаматтар емес, үлкен ағаларынан өнеге алған қазақтың салты мен дәстүрінен өздеріне бойларына сіңірген ерекше дүниені бойларына жинап қана емес, елге таратылған азаматтар келіп тұр. Жаңа бәрін таныстырып өтті, сіздерге де арнайы қош келдіңіздер, аман болыңыздар деп айтуға рұқсат етіңіздер. Рухқа ұран, ұлтқа қорған атты жыр додасы елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру мақаласы төңірегінде өрбіді. Еліміздің әр өңірінен жиналған кіл жүйріктер айтысқа үлкен дайындықта келген. Бүгінгі айтыс үлкен рухани шара деп есептеймін. Маңғыстау облысында 11 жылдан кейінгі болған жағдайдың айтысы екен. Сондықтан халықтың да ықыласы ерекше. Жаңа есік алдынан кіріп бара жатқан бүкіл көрермендерге билет алмай жатыр. Сондықтан ойлаймын, бұның бәрі халықтың айтысқа деген құрметі. Енді мұнда аузымен құс түген кіл жүйріктерге бүгін сөз одасына бағын сынайды. Сондықтан елге есте қалатындай бір рухани шара үлкен бір мәнді айтыс болады ғой деп ойлаймын. Жыр жүйріктері тәуелсіздік, бірлік пен ынтымақты өз жырларына арқау етті. Сөз сайысында саңлақтардың қарымын бағалаушылар қатарында жазушы Смағыл Елубай, қалық ақыны Әсия Біркенова, ақын Светқали Нұржандар болды. Бұл мынау Каспийдің жағасында, маңғаз Маңғыстаудың елінде көптен бері болмаған республикалық ақындар айтысы болғалы жатыр. Қазіргі елбасымыздың рухани жаңғыру жолдауына байланысты қазіргі
ұлтқа ұран деген сияқты рухты көтеру де үлкен себебін тигізеді ғой деген ойменен осындай үлкен ақындардың легіменен келіп қалдық. Айтыс шеревесі көп алдында тартылды. Алғаш боп сақындағы Алтын домбыраның екі дүркін жеңімпазы Мұхтар Ниязов пен жаңаөзендік ақын Арғынбек Қалыбаев көтерілді. Айтыскерлер қоғамның өткір мәселелерін астырлап айтып, бір-біріне тосылмастан тапқырлық танытып, ұтқыр жауап беріп, көпті риза етті. Ақындар айтысы екі кезең бойынша жүрді. Айтыстың алғашқы күнде орамды ой, ұтымды сөз айтқан 12 ақын екінші күні де көпшілікті өз жырларымен сусындатты. Оралдың 10 жыл салып оралмандай. Іздеді жүрсін менен жұртым сені. Кәдімгі алтын сақа жоғалғандай. Рухқа ұран, ұлтқа қорған республикалық айтыстың қорытындысында бас жүлдеге екі ақын ие болды. Олар маңғыстаулық Меліс Қосынбаев пен павлодарлық Аспанбек Шығатаев. Ақындардың әрқайсысы 3 миллион теңгеге ие болды. Кешелі бері киелі де түйелі Маңғыстау, Ақтау елінде дүбірлі айтыс болып отыр. Айтыс әрі өтті деп ойлаймыз. Ел сабамыздың басшылдесі құтып отыр. Осынау киелі түйелі өлкеге деп осындай той думандар ағаны келе беріп нәсіп етсін деп тілейміз. Тіліміз қадырлы, бағымыз жұмырлы, ұлдарымыз түбірлі, қыздарымыз құрынды. Бағымыз ұрынды, сұлдарымыз тұғырлы, ұлдарымыз түбірлі. Әр қазақтың баласы өмірлі, шүгірлі. Ақтау еліне осындай айтыс жиі-жиі жұғымды бола берсін. Бірінші орынға тігілген 2 миллион теңге қызылордалық Мұхтар Ниязовқа бұйырса, екінші орынға да екі ақын ие болды. Олар семейлік Әсем Ереже қызы мен оралдық Жансая Мусина. Айтысқа қатысқан барлық ақынға қаржылай сый жасалды. Екі күн бойы айтысты тамашалаған өңір басшысы Ералы Тоғжан бұл айтыстың соңы емес, алда тұрақты түрде өткізіп тұруға сеп болатынын айтты. Ақсындар табылды. Ерлан Дәукенов, Апта ақпарат. Апта ақпараттың бүгінгі айтары осымен тәмам. Келесі эфирде жүздескенше.